Еліміздегі денсаулық сақтау саласына мемлекеттік жекеменшік серіктестіктерін енгізіп, амбулаториялық дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету жүйесін жаңғырту қажет. Денсаулық сақтау саласында реформалар жүргізу және технологиялар беру жобасын талқылау үшін бүгін Астанада бас қосқан сарапшылар осындай тоқтамға келді. 2008 жылдан бері жүзеге асырылып келе жатқан Қазақстан үкіметі мен бүкіләлемдік банктің бірлескен жобасы елдегі денсаулық сақтау саласында жүргізіп жатқан реформаларға саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруға үлкен қолдау болды. Соңғы 5 жылда еліміздегі денсаулық сақтау саласының 3000-нан астам менеджері және 35 емдеу мекемесінің өкілі шетелде оқып біліктілігін арттырған. 6 медициналық жоғарғы оқу орны озық медициналық құралдармен жабдықталған. 8 инсульт орталығы ашылып, 186 телемедициналық орталық шетелдің жетекші клиникалармен байланыс орнатқан. 3 емдеу диагностикалық пойызы Шалғайдағы ауыл тұрғындарына көмек көрсетуге шықса, медициналық кешен автоемханалар саны 50-ге жеткен. Осындай жетістіктер көрсеткен жоба 2015 жылға дейін жалғаспақ. Жобаның бірінші кезеңін аяқтап, екіншісіне аяқ бастық. Осы уақытқа дейін біз жобалау, жоспарлау жұмыстарымен қатар нақты істермен де айналыстық. Нәтижесін көрдіңіздер. Қазақстанның денсаулық сақтау саласында жүргізіп жатқан реформалары көршілес елдерге үлгі боларлықтай.